Қазгермұнай біріккен кәсіпорны жауапкершілігі шектеулі серіктестігі бас директорының бірінші орынбасары Есен Қайыржан облыстық Грек-Рим еркін және әйелдер күресі федерациясының президенті болып тағайындалды. Негізі бұл федерацияны Медет Кәрім басқарып келгенде ол үш жылда өңірдің боскілем шеберлері республикалық халықаралық сайыстардан толайым жетістіктерге қол жеткізіп, аймақ мерейін үстем етуге зор үлесін қосты. Атап айтсақ, сыр спортшылары ел біріншіліктерінде 121 медальді қанжығасына байласа, Азия және жаһандық сайыстарда 15 медальді аймақ қоржына салды. Сонымен қатар облыс тарихында алғашқы рет 2-1 спортшы 2016 жылғы Рио-де-Жанейро олимпиадасында өнер көрсетті. Енді бұл міндет Есен Қайыржанұлына сеніп тапсырылып отыр. Ол сыр елі спортының дамуына, оның ішінде күрес түрлерінің жандануына өз тарапынан жан-жақты үлес қосатындығын жеткізді. Жақында бірінші біздің ұйымдастыру жиналысы болады. Сол кезде біздер жоспарларымыз жасаймыз. Бас назарда барлық қамту жұмыстары жүргізілу керек. Тек қана бір оншақты адамның төңірегінде жұмыс істемей, көбірек осы облыста, қаладан, аудандардан көбірек жастарды қамтысақ, сол жастардың ішінен таңдауда оңай болады.